Я қазір бірқатар облыста жел күшейіп, жаңбыр қар жауып тұр. Кеше қолайсыз күн райына байланысты бірнеше өңірде көлік қозғалысына шектеу енгізіліп. Республикалық жолдардағы ахуалды Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахметтен білеміз. Армысыз, Сәкен мырза. Сонымен қазір тас жолдарда көлік қозғалысы қалай болып тұр? Шектеу бар ма қазір? Бүгінгі күні дәл осы сәтте еліміздің республикалық маңызы бар автожолдарында жол ашық, ешбір жолда бізде шектеу жоқ, себебі бүгінгі күні ауа райы жол бойында тұрақты, бірақ соған да қарамастан жолшылар штаттық режимде жолды тазалап, қажетті инертті материалдарды төсеуде. Енді ақтөбелік ағайынның ахуалын, яғни жолдағы ахуалды жеткізейік, осы кеше көктайғақ болды деп ескерттік, бұл өңірде шектеу енгізілді. Қазір жолдар тазаланды ма? Жолдар бізде сол күні тазаланды. Ақтөбе облысында мына Хромтау, Қарабұтақ арасында жолды біз шектеу қойған кезде көліктерді реверсивті түрде қозғалыспен қамтамасыз еттік. Жүк көліктері болсын, қоғамдық көліктері болсын, солардың қауіпсіздігін, жол апат көлігін оқиғасын алдын алу үшін біз бақылау жүргізіп, жергілікті полиция қызметімен қозғалысты ақырындап жүргіздік. Яғни бүгінгі күні ешбір көліктердің кептелісі де жоқ. Қазір бұл бағытта, мынау Самара Шымкент бағытында көліктер тұрақты қатынауда. Сәкен мырза, ал мына жолдардағы құтқару қызметі қазір қандай режимде жұмыс істеп жатыр? Бірінші кезекте жолшылар тұрақты түрде жұмыс істеп жатыр. Енді құтқару қызметі біз төтенше жағдай департаменті, жергілікті полиция департаментімен өте тығыз жұмыс істейміз. Егер де мынау осындай төтенше жағдайға азаматтар тап болатын болса, олар сол кісілерге болмаса жолшыларға хабарласады. Яғни жолдың бойында көлік тұрып қалса, болмаса қарға батып кетсе, міндетті түрде жолшылар арнайы техникамен барып, оларды осындай қиын сәттен шығарып, қайтадан жолға оралтып. Бүгінгі күні енді біз үшін бұл күнделікті жұмыстардың бірі, жолын екі атқаратын жұмысымыз. Сондықтан жол бойында қалып кеткен азаматтар болса да, жаңағы қарға тығылып қалса да, біз оны барып арнайы техникамен шығарып, қайтадан қауіпсіз қозғалыспен қамтамасыз етуге бағыттаймыз. Енді алда күн райы қалай болады екен, қандай қам жасап жатсыздар қазір? Бірінші кезекте біз қысқа дайымыз, бүкіл көліктерді жөндеуден өткізіп, кейбір парктерімізді жаңартудан өткіздік. Көктайғаққа қарсы материалдар сатып алынып, қазір мынау қай жерде көктайғақ бар, қай жерде қар жауып жатыр, толыққанды мынау тазалап, осы көктайғаққа қарсы материалды сеуіп жатырмыз. Енді біз жаңа айтып кеткенде, біз жолды 24 сағат бойы күтіп ұстаймыз, сондықтан бұл жолшылардың күнделікті жұмысы. Жақсы, Сәкен мырза, жауаптарыңызға рахмет. Құрметті көрермен, бізде Zoom арқылы байланысқа шыққан Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет болатын, біз жалғастырамыз.